Бол. Кімсің? Қазір бастаймын. Тоқта, пауза, пауза, пауза. 1, 2, 3 бастаймын. Қазір. Таста анауыңды. Шынсың ба, кімсің сен вообще? Айбай, ей, ей. Қуама ноутбугым. Ей, мен ноутбугым сындырып тастағансың ғой сен. Стеклом сындырып. Ей, кімсің енді саған? Қайсы? Тоқта, Айшуақсың ба сен? Иә, мен Айшуақпын. Мені бар ғой, мен сен өлтіруге жіберген сен. Убийцамын ғой мен. А? Нано технология. Нано, ой, қайда? Қалай еді? Убийца. Тоқта, сен чё-то түрің мен дауысың бір досыма ұқсайды менің. Жоқ, қайдағы досың? Ешкім сенің досың емес болды, бәрі сені сатып кетті бүгін. Қоры, не айтып тұрсың? Короче, алдыма шық тез, ана жаққа, короче, артқа жүре бер, жүре бер, артқа жүре бер, жүре бер. Не үшін? Жүре бер, жүре. Жүр, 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 қарама, қарама, артқа жүре бер, жүре. Мық шығардың. Ой, а! Болды, достар, қазір, короче, ой, құры. Паразам, паразам, 3 жыл карате. Сарпойс, мә саған, мә, хедшот, ПВП мастер, мә. Қазір мен өлтіре саламын. О, болды, болды. Ұнамасаң түсіндің ме? Түсіндің ме? Иә, түсіндім. Сонымен Айшуақ братишка, короче, бар ғой, алдына шықты, ана жаққа кіріп кетті, тез атып өлтіріп тастаймын қазір. Жительдер көріп қоймады ма? Қараған жоқ па ешкім? Кімсің, е? Кімсің, е, кімсің? Убийца мен, убийца. Қалай сонда убийца? Мен қаяқтан тауып алдың сен? Короче, сенің ютубыңды тауып алдым. И компоттың деревнясына ұқсайтын деревня тауып алдым. Оказывается, номер 3, 13, иә, по-моему, 13. Иә. Сосын мен ойыма мынандай келді. Біреуге убийца өлтіру керек болды, короче. Правильно, по идее, мен, короче, өлтіру керек болды, иә, по идее. Сосын сенің есіме түсіп кетті, Айшуақ бар емес па ана жаққа дедім де, сосын кейін сен, ха-ха-ха, келді. Құршы. Өлтіретін жерің әдемі екен, не базар жоқ. Мына үйде не жақта ұйықтайыншы мен, шаршап кеттім, ма. Болды, болды. Не болды? Ана жаққа кір, ана жаққа тез кір дедім мен саған. Давай, давай. Аяз ата, ассалаумағалейкум, чё там? Уағалейкум ассалам. Егер де маған тақпақты айтсаң, мен сені өлтірмеймін, жібере саламын. Егер де өлтірсең, не қаташ сөйлеп кетті, не мал. Қалай сонда өлтірмеймін? Сендер шынымен адам өлтірмекшісіңдер ма? Иә, сені өлтіреміз қазір. Жауып тастайық. Так, так. Жауып тастайық. Сендер қуасың да, Аяз ата, саған не жоқ? Сен Аяз ата емессің ба? Адамдар, ё-моё, өлтірем деген несі? Айшуақ, егер де мына Аяз атаға дұрыс тақпақ айтпасаң, сен қазір мына жақта өлтіре саламыз да, көміп тастаймыз. Болды, сен ешкім таппайды мына жақта, түсіндің бе? Мына өйткені Мама. Сен осы ауылыңда осындай место болғанын білген жоқсың, түсіндің бе? Қайда қашып барасың? Қайда қашып барасың? Давай, давай, тақпақ күтемін, мына жаққа отырайын мен. Так, мен ұйықтап қалдым. Давай, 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 мына жаққа отырайын, давай, тақпақ күтемін, давай, айт, айт, айт. Айтпаймын, ал не істейсің ал? Қайда? Болды, болды, болды. Аяз ата келіп тұр, бізге сәлем келіп тұр. Қалтасында шоколад, оны бізге беріп тұр. Уә? Шын? Не? Жоқ, сен өтпейсің, дұрыстамай, немене айтпаймын. Шоколад, миколад, Аяз ата келіп тұр, мен Аяз ата емес, мен убийцамын, бірақ маған дұрыс айтып бересің. Бір убийца келіп тұр, пышағын ол беріп тұр. Айшуақты өлтірем деп менің ауылыма келіп тұр. Не деп кетті? Жарайды, не, Аяз ата мынаны бар ғой, короче, осы жақтан жібермей, қазір мен ауылдан барып, спички, мички, короче, алып келемін да, жительдер, убийца жительдер алып келемін да, короче, шешме ананы айтып қойма, и соны не еткелемін, короче. Қумай! Жындысың ба сен? Шықпайсың мына жақтан, түсіндің бе? Қалай сонда шықпайсың? Аяз ата. Аяз ата. Оңбағанда менде не бар екенін білмейсіңдер. Мә! Мына жақтан қашу керек екен, мә. Қашу керек, достар. Так, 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 так. Қашып кетейін, қашып. Альбом Айшуақ келмейді, короче. Так, так. Ей! Жын ма, кім соқты? Берге бере. Берге бере. Берге деймін. Еще кім кімді өлтіреді екен, а? Айшуақ, Айшуақ, Айшуақ. Не? Дерзкий зат түсіндіремін. Мен саған. Кәдімгі подаркам бар, подаркам бар, дерзкий подаркам бар. Жүрсей, жүрсей. Жүр, жүр, жүр. Бір артық қимыл өле саласың, е. Все, все, артық қимыл емес, мына саған машина алып келіп бердім мен. Короче, эксклюзивный машина ал, короче. Қалай сонда қаш? Берге бере. Ей! Тұр екен. Давай, давай, давай. Өлтіріп тастаймын қазір. Бірақ жизнь алды, все, все. Ема, бұл не? Короче. Все, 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 Айшуақ, мен немін. Саған дұрыстап түсіндірейін, иә, дұрыстап, шынында түсіндір давай. Қазір. Короче, қазір маскамды шешейін. Ой, маска шешейін. Так, скинге алмаймын мен айтпақшы. Мен Айсаймын. Ишак? Не? Алсай, жынды, прикол, прикол. Қалай сонда прикол? Қуасың ба адам деген прикол істей ма солай Аяз атаға барып өлтірді. Еш қуа, ана құры ишак. Тупой отморозка анау Айсай деген. Берге бер Айсай. Берге бер. Пранктың көрсеткесін көрсетсем болды тез. Қайдасың, қайдасың? Да, менің үйіме кел тез. Қуады екен ғой. Пранктық болады достар. Что там мен? Жоқ, бетіңе қарап күліп жүрдім. Адам деген пранк істей ме осылай? Ана Аяз атам бостан босқа өлтіріп тастадым ғой мен атып атып. Өлтіріп тастадың ба не? Иә. Анда арендаға алған адам ғой. Ақшаға алған мен 500 мың теңге беріп. Ема, байқай, полициялар келіп жүрмесін. Құршы, кет жүр, надалсын. Күн сайын пранк, күн сайын пранк, үйім жанып тастайды. Мал құры. Құры! Қалжыңдаймын, қалжыңдаймын, все, все, все. Че там, Айшуақ, қалай жағдай? Ауылға келдім, қонақ болып, короче, тамақ бермейсің ба маған? Динамитін же давай. Аяз атадан барып, тілек сұрап алсай. Пранктан кейін тамақ сұрап жатқан. Короче, ема, тоқта айтпақшы, мен өзім подписчиктермен амандасып алайын. Өтіп алып, қорқып жүрмін ғой. Так, бәріңе сәлем достар, сендермен бірге мен Айшу және де менің қасымда бағаналы бері өтірік пранк істеп жүрген Айсай достар. Амандасып кетейік. Е, қалайсыңдар достар? Бізбен бірге Айсай. Біз бүгін, короче, Айшуаққа пранк жасадық, и Айшуақ шошып кетті. Иә, достар, енді қуатына Айсай деген адамға деген осылай пранк істей ма? Тупой, тупой, ақымақ десе ақымақ. Ё-моё, шошып кеттім ғой, ема. Бостан босқа ноутбугымды сындырып тастады. Айшуақ, дерзкий пранк, тағы да бір дерзкий пранк айтайын ба? Қандай? Күшті, күшті. Енді мен сенің үйіңе 10 күнге қонуға келдім. Енді сені ұйықтатпаймын. Кроватыңды алып келдің ба? Тупой, тупой, кілең тупой, кілең тупойлар жиналады. Эх. Короче, надо. Айсай деген қуат достар, ауырып психушка номерін кім біледі, комментарий жазып жіберіңдер, Айсайым беріп жібереді достар. Так, достар, осыны видеоны бітіреміз. Сіздермен болған мен Айшу және де менің қасымда болған Айсай. Амандасуымыздан бітіруіміз тез болып кетті, не болып кетті достар, ема. О, достар, короче, я Айшуақтың подписчиктары, молодец, красавчик, менің де подписчиктарым бірдей шығар, енді бір подписчик. Иә, достар, давайте каналға тез 1000 подписчикке жеткізсек, иә, дұрыс па, екеумізге де. Давайте, 100% 1000 подписчикқа шейін 5 минутта жеткізіп тастаймыз ғой. Ты чё, вообще? Не, достар, давайте каналға тез 1000 подписчик жеткізсек, сол кезде. Бүйтеміз да, егер каналда 1000 подписчик болса, екеуміз барып, ше, екеуміз бірге барып, Денрон мен Рейға пранк істейік, екеуміз бірге. Ау, давай, типа, екеуміз маньяк киініп аламыз да, и пранк істеп тастаймыз, давай. Давай, давай. Достар, короче, егер де Денрон Айсай екеуміз бірігіп Денрон мен Рейға пранк істеген көргілеріңіз арнаға тез-тез тіркеліп кетіңдер достар, 1000 подписчик жеткізсаңдар. Иә, достар. Давай, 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 давай. Дерс. Сау болыңыздар, достар. Сау болыңдар, иә. Сау болыңыздар.